Мемлекеттік қызметтердің сапасын арттыру ел президентінің мемлекеттік аппараттың алдына қойған басым міндеттердің бірі. Осы ретте агенттік тарапынан тиісті бағдарламалар әзірленіп, салаға серпін берер жоба жоспарлар жүзеге асырылып келеді. Солардың бірі жергілікті департамент бастамасымен іске асқан мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесі. Азаматтарды көрсетілер мемлекеттік қызметтер туралы хабардар ету деңгейін арттыру мақсатында мемлекеттік қызметтер департаменті және әділет департаменті азаматтарға арналған үкімет филиалымен бірлесіп ағымдағы жылдың алғашқы тақырыптық мемлекеттік қызметтердің онлайн жәрмеңкесін өткізді. Проводимая по инициативе Агентства Республики Казахстан по делам государственной службы сегодняшняя ярмарка госуслуг – это уникальное в своем роде мероприятие. Жәрмеңке өткізу барысында 15-ке жуық сұрақ түсіп, барлығына кәсіби кеңес берілді. Көп жағдайда облыс тұрғындары жер қатынастары, жер учаскесіне мемлекеттік актін ауыстыру, құқық белгілейтін құжаттарының екінші нұсқаларын беру, сондай-ақ құжаттарға апостиль қою және заңды тұлғаларды тіркеу мәселелері бойынша қызығушылық танытты. Азаматтарға мемлекеттік қызмет көрсету тәртібі туралы баяндалған жиында тұрғындарға мемлекеттік қызмет алу бойынша өз сұрақтарын қоюға және оған тікелей эфирде жауап алуға мүмкіндік берілді. Совместно с департаментом агентства по делам государственной службы проводится онлайн ярмарка. Мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесі еліміздің барлық өңірінде бір мезетте өткізіліп отырған маңызды шара. Алдағы уақытта жоба әрбір салаға қатысты ұйымдастырылатын болады. Ол үшін жоспар әзірленген. Тұрғындарға мемлекеттік қызмет алу амалдарын түсіндіреміз. Жәрмеңкенің негізгі мақсаты мемлекеттік қызметтердің сапасы мен қолжетімділігін арттыру, халықпен кері байланысты қамтамасыз ету, оларды мемлекеттік қызметтер алу тәсілдері туралы хабардар ету, сондай-ақ адамдарға өзекті мәселелерді белсенді түсіндіру. Айдын Шайкенов, Алексей Ситник, Костанай телеарнасы.